Бұл оқиғаны мен әлі күнге дейін есіме алсам, жүрегім лүпілдеп, бетім қызарып кетеді. Бірақ шынын айтсам, ол кезде мен 23-те ғана едім, ауылда тұратын қарапайым қыз едім. Аты жөнімді айтпай-ақ қояйын, бірақ бәрі рас, ешқандай қоспа жоқ. Ол жылы басым қатты ауырып, мигрень деген пәле мені мүлде тыныш қоймай қойды. Басым жарылғандай көзімнің алды қарайып, 2-3 күн төсектен тұра алмай жататынмын. Дәрігерге бардым, укол салдырдық, таблетка іштік, ештеңе көмектеспеді. Ауылдың ақсақалдары бұл дәрімен кетпейді, емшіге бар деді. Содан бір күні анам Қарашоқыдағы Кәріп емшіге апарайын деді. Ол кісі туралы бәрі қолы жеңіл, көзі тірі деп айтатын. Тіпті кейбіреулер ол кісі емдегенде адамның ішкі сыры ашылып қалады деп сыбырласып жүретін. Күздің соңы еді. Жол батпақ, машинамен бара алмадық. Анам екеуміз атқа міндік. Мен басым ауырып, әрең отырдым. Кәріп емшінің үйі ауылдан 10 шақырымдай жерде, жалғыз үй, айналасы қарағай. Есікті қақтық. Ішінен кір, қызым деген дауыс шықты. Кіріп барсам, алдымызда 60-тың үстіндегі ақ сақалды. Бірақ бойы тік, көзі оттай жанған қария отыр. Үстінде көне шапан, қолында домбыра. Бөлмеде түтін иісі, бір түрлі хош иісті шөптер жанған сияқты. Қай жерің ауырады, қызым деп сұрады да, мені отырғызбай тұрып, маңдайыма қолын қойды. Ой, мынау емес, тереңде жатыр деді. Сосын анама сыртта күте тұр, емді жалғыз алу керек деді. Анам бір сәт тартынғанымен шығып кетті. Мені жатын бөлмесіне кіргізді. Бөлмеде үлкен төсек, үстінде ақ жайма. Киіміңді шеш, тек іш киімің қалып жатып ал деді. Мен ұялып, басым ғой ауыратын деп қыңқылдадым. Ол күлді, бас деген дененің шыңы, бірақ ауру тамырдан келеді. Тамырды ашпасақ, бас ешқашан тыныш таппайды. Мен әрең блузкамды, белдемшемді шештім. Іш киіміммен жаттым. Ол бір құмырадан сары май сияқты нәрсе алды да, қолын жылтып, мойнымнан бастады. Қолдары темірдей қатты, бірақ жылы. Мынаны босаңсыт, қызым деп иығымды қатты басып, содан кейін омыртқамды бойлай ақырын сылады. Мен ә дегеннен дірілдеп кеттім. Ол ұялма, бұл ем, күнә емес деді. Сосын төс сүйектерімнің ортасынан ақырын басып, мұнда да қан тоқтап қалыпты деп іш киімімді сипай бастады. Мен аға, бұл не? Деп сыбырладым. Ол тыныш жат, бәрі дұрыс деді де, іш киімімнің таспасын шешіп омырауымды ұстады. Мен еріксіз ай деп ыңырандым. Басымның ауырғаны ұмытылып, төменгі жағым су болып кетті. Ол менің реакциямды көріп, міне, ауру қозғалып жатыр деді де, қолын төмен түсірді. Іш киімімді сырғытып түсірді. Мына жерде бәрі тас болып қатып қалыпты деп төмені жағымды ақырын сипай бастады. Мен белімді көтеріп тырп етпей қалдым. Мен ұяламын ба, қуанамын ба, білмеймін, тек дыбысым шығып кете берді. Содан ол шапанын шешті. Астында еш нәрсе жоқ екен. Енді толық ем, қызым. Мынаны қабылдасаң, ауруың қайтады деді де, ойына келгенді жасады. Ол бірінші рет пе деп сұрады. Мен басымды изедім. Мен бірте-бірте ыстық болып, белімді өзі көтере бастадым. Соңында ол маңдайымнан сүйіп, енді бас ауруым мәңгі кетті. Бірақ ем толық бітпеді, әр апта сайын келесің. Бұл жолғысы тегін, кейінгісі үшін бір қой әкелесің деді. Содан кейін апта сайынғы ем деген желеумен мен Кәріп ағаның үйіне жалғыз баратын болдым. Анам бір-екі рет қалай, әлі ауыра ма деп сұрады. Мен жеңілдеп қалды. Кеппеттеп жатыр. Ол кісі есікті ашқанда әрқашан бір күлімсіреп келдің бе, құлыным? Есік іштен ашық тұрады саған дейтін. Қыс түсті. Қар басып жол мүлде жабылды. Бір апта бармадым. Басым қайтадан ауырып, түнде ұйықтай алмай шықтым. Екінші аптада қарды басып, аттың үстінде әрең жеттім. Кіріп барсам, Кәріп аға от жағып отыр екен. Мені көргенде тұрып құшағына алды да, маңдайымнан, ернімнен сүйді. Сағындым сені, қаршығам деді. Мен ұялмастан мойнынан асылып, мен де, деп сыбырладым. Ол кезде мен өзімді қойындағы қозыдай сезінетінмін. Сол күні ол мені бұрынғыдан да ұзақ ұстады. Киімді шешкізбей-ақ, тек белдемшемді көтеріп, үстелдің шетіне отырғызып алды да, білгенін жасады. Қыстың ортасында бір күні ол мені қораға апарды. «Іші жылы, қойлар жатыр. Мына жерде ешкім естімейді», – деді де, пішеннің үстіне жатқызды. Киімді толық шешкізді. Көктем шықты. Бір күні ол маған: «Саған үйленейін бе, қызым?» – деді. Мен үндемей қалдым. Ол кезде мен ауылда тұратын жігітпен сөз байласып қойған едім. Аты Жанболат, мені жақсы көретін, бірақ онымен ешқашан мұндай сезім болған емес. Мен Кәріп ағаға: «Жоқ, аға, мен сіздікі емеспін», – деп айттым. Ол күлді: «Білемін, құлыным. Бірақ жүрегің менікі ғой». Шынында да солай еді. Жазда мен Жанболатқа тұрмысқа шықтым. Үйлену тойымыз болды. Бірақ тойдан кейінгі үшінші күні мен таң атпай тұрып атқа міндім де, Кәріп ағаның үйіне тарттым. Ол есікті ашқанда, менің қолымда күйеуімнің сақинасы жарқырап тұрды. Ол бір сәт үндемеді, содан кейін мені ішке кіргізіп, есікті жапты. Сол күні ол мені бұрын соңды болмаған нәзіктікпен алды. «Сен енді менікі емессің, бірақ мен сені ешқашан жібермеймін», – деді. Мен үйге қайтқанда күйеуім «Қайда жүрсің?» деп сұрады. Мен «Туысқанға бардым» деп жалған айттым. Содан кейін де мен бірнеше рет бардым. Бірақ әр жолы қиындай берді. Күйеуім күдіктене бастады. Бір күні ол мені ұстап алып, «Сен Кәріпке бардың ба?» деп сұрады. Мен бәрі ашылып қалды деп қорықтым. Бірақ Кәріп аға ауырып, төсек тартып жатып қалды. Мен соңғы рет барғанымда ол әрең тұрды. Мені құшағына алып: «Менің уақытым бітті, қызым. Енді сен бақытты бол. Бірақ мынаны ұмытпа, сенің жүрегіңде менің ізім мәңгі қалады», – деді де, бір бума ақша берді. «Мынау саған, балаларыңа», – деді. Ол қайтыс болғаннан кейін мен ешқашан ол үйге бармадым. Бірақ әлі күнге дейін түнде оның қолын, иісін, дауысын сеземін. Күйеуіммен 20 жыл бірге тұрдық, үш баламыз бар. Бәрі жақсы. Бірақ кейде-кейде түнде оянсам, төменгі жағым ылғал болып, денем дірілдеп тұрады. Сол кезде мен білемін, Кәріп аға мені әлі де емдеп жүр. Осыны ешкімге айтқан емеспін. Тек қазір, жасым 43-те келіп, айтып отырмын. Өйткені жүрегім әлі ауырады. Бірақ бұл ауруды енді ешкім емдей алмайды.